Саламатсыңдар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз сол тригонометрия деген үлкен бөлімнің келтір формулалар деген тақырыпты қарастыратын боламыз. Келтір формулаларына есептер шығару үшін бізге міндетті түрде тригонометриялық функциялардың әр ширектегі таңбалары қажет болады және тригонометриялық функциялардың 0 градустан бастап 90 градусқа дейінгі мәндері қажет болады. Және бізге керек болады синус кез келген тригонометрик функцияның теріс бұрыштағы формулалар. Яғни синуста минус x болған кезде синуста алдына шығады минус, тангенс пен котангенс минус алдына шығады. Ал косинуста минус косинус минус x болған кезде минус таңбасы косинус алдына шықпайды. Себебі косинус жұп функция болғандықтан. Значит косинус минус x косинус x-ке тең болады автомат түрде. Енді анықтама. Синус, косинус, тангенс, котангенс функциялары 180, 360, 540 тағы сол сияқты жұп 90 градустарда аты өзгермейді. Яғни синус сол күйінше қалады, синус синус болып қалады, косинус косинус болып қалады. Екінші, синус, косинус, тангенс, котангенс функциялары 90, 270, 450 градустарда немесе тақ 90 градустарда аты өзгереді. Яғни аты өзгергенде де синус синус косинусқа өзгереді, косинус синусқа өзгереді, тағы сол сияқты. Енді мысалдар. Мысалдарды қарастырайық. Синус 150 градустағы мәнді табу керек. Синус 150 градусы біз былай жазаламыз. Синус 90 плюс 60 градус. Осы жерде мен қазір ғана айттым. 90 градус, 270, 450 градуста аты өзгереді. Яғни синустың аты косинусқа өзгереді. Енді біз одан бұрын аты өзгергеннен бұрын біз нәтижесінде синус 150 градустағы таңбасын анықтауымыз керекпіз. Яғни синус 150 градуста оң таңбаны қабылдай ма, теріс таңбаны қабылдай ма. Соны қараймыз. Енді жоғары жақта формулаларды осы уақытта керек болады бізге. Міне, синус екінші ширек мынау. Екінші ширекте синустың таңбасы плюс. Демек, синус 150-дің мәні оң сан болады. Демек не жерде оң сан, синустың аты өзгереді косинусқа, сонда синус 150 дегеніміз косинус 60 градусқа тең. Ал косинус 60 градустағы мәні біз білеміз 2-ден 1-ге тең. Яғни біз келтір формуласын бұл жерде синус 150 градустағы мәнін жаттамай-ақ, тек қана 0 градус пен 90 градустағы мәндерін білгеніміздің арқасында біз мәнін тауып жатырмыз. Енді тангенс 300 градустағы мәнін тауып көрейік. Енді тангенсті біз былай жазаламыз. Тангенс 360 азайтылған 60 деп жазуға болады. Ары қарай 360 қараймыз. 360 мына жерде тұр міне. 360-та аты өзгермейді. Яғни тангенс тангенс болып қалады. Тангенс тангенс болып қалады. Енді бізге табу керек тангенс 300 градус қай ширекте және оның таңбасы қандай. Қайтадан біз өзіміздің бірлік шеңберге ораламыз. Тангенс пен котангенс міне 270 пен 360-ның арасында жатады 300 градус. Значит, ол жерде тангенстің таңбасы минус, значит тангенс 300 градус нәтижесі минус болады және 360-та аты өзгермейді, катангенс 60 градус болады. Енді минусты қойып қоямыз, катангенс 60 градустағы мәнін қоя саламыз. Катангенс 60 градустағы мәні дубрасты 3 бөлінген 3. Сонда тангенс 300 градустың мәні минус дубрасты 3 бөлінген 3-ке тең екен. Косинус 120 градус. Косинус 90 плюс 30 деп жазамыз. Косинус екінші ширек 120 градус деген екінші ширек. Косинустың екінші ширектегі мәні біз білеміз минусқа тең. Косинус 90 дегеніміз ол 1,90. Яғни 1 тақ тоқ 1 дегеніміз тақ қой. Значит оның аты өзгереді, синус косинус өзгереді. Косинус синус өзгереді, сонда синус 30 градус. Сонда минус синус 30 градустағы мәні 2-ден 1-ге тең екен. Келесі мысал. Косинус 3π бөлінген 4 деген мәнін есептеу керек. Ол үшін біз былай жазып алады екенбіз оқушылар. Косинус 3π дегенді былай жазуға болады. 4π азайтылған π бөлінген 4. Ары қарай косинус мына жерде жеке-жеке бөлеміз. 4π-ді
4'ке бөлеміз. Пи-ді 4'ке бөлеміз. Жеке-жеке бөлеміз. Жеке-жеке бөлуге болады. Демек, 4 пи-ді 4'ке бөлсек пи болады. Азайтылған пи-ді 4'ке бөлсек пи бөлінген 4 болады. Енді ары қарай біз мынаған қараймыз оқушылар. Мына пи-ге қараймыз. Пи дегеніміз ол 180 градус қой. 180 дегеніміз бізде 290. Бізде 290. Демек 290 болса ол өзгермейді. Енді бізге таңбасын анықтау керек. Таңбасы пи азайтылған пи бөлінген 4 дегеніміз, мен қазір бірлік шеңберге қайта оралайын. Пи азайтылған пи бөлінген 4 дегеніміз қалай? Значит, пи дегеніміз 180 градус қой. Азайтылған пи бөлінген 4 болса, ол кейін қарай қайтады. Пи бөлінген 4 градус кейін қарай қайтады да, значит, ол екінші ширекке тиісті болады. Значит, косинус екінші ширекте минус болады. Значит, бұның нәтижесі минус. Косинус пи-ді мәні өзгермейді. Значит, косинус пи бөлінген 4. Нәтижесінде минус косинус пи бөлінген 4 деген мәні дыбыр асты 2 бөлінген 2-ге тең. Келесі катангенс 5 пи бөлінген 4. Бұны да тура сол жасай отыра тура келеді. Катангенс 5 пи дегенде 4 пи қосылған пи деп алуға болады. Бөлінген 4. Мен не үшін именно 4 пи қосылған пи деп алып жатырмын? Может 3 пи қосылған 2 пи деуге де болады ғой мысалға. Себебі мен 4 пи деп алдым, себебі 4 пи 4-ке бөлінеді. Яғни бөлімдегі санға бөлінетіндей етіп алуымыз қажет біз. Yani жеке жеке бөлетін болсақ, катангенс 4 пи-ді 4-ке бөлсек пи қосылған пи бөлінген 4. Енді пи плюс пи бөлінген 4 дегеніміз, давайте мен яқы білік шеңбер мына жаққа саса салайын. Мынау дегеніміз пи градус. Осыған бір какой-то бір пи бөлінген 4 градус қосылады. 45 градус пи бөлінген 4. Значит, ол 3-ші ширекке тиісті болып қалады. Ал катангенс 3-ші ширекте таңбасы оң. Ал пи дегеніміз бізде жұп 90. Не үшін жұп 90 деп отырмын? Өйткені 180, пи дегеніміз 180 градус қой. 180-ді 90-ға бөлсең 2. Значит, 180 дегеніміз 2 90. 2 дегеніміз жұп сан. Значит, жұп 90-да оның аты өзгермейді. Катангенс, катангенс болып қалады. Значит, катангенс пи бөлінген 4. Алдында таңбасы плюс болады. Себебі катангенс 3-ші ширекте плюс таңбасын қабылдайды. Катангенс пи бөлінген 4 деген пи бөлінген 4 деген мәні бізде 1-ге тең. Давайте мен оны өшіріп тастайын. Ары қарай, тангенс 19 пи бөлінген 3 мысалын қарастырайық. Опять сол тема. 18 пи қосылған пи деп аламын. Мен 20 пи азайтылған пи деуге де болады, бірақ 20 пи 3-ке бөлінбейді. Сондықтан мен 18 пи қосылған пи деп аламын. 18-ге пиді қоссақ 19 болады. Значит, тангенс 18 пи 3-ке бөлсек 6 пи, пи 3-ке бөлсек пи бөлінген 3 болып қалады. Енді 6 пи деп есептейік. Біз білеміз, мынау 1 пи, яғни 180 градус. Мынау 2 пи, 3 пи, 4 пи, 5 пи, 6 пи. Болмаса 1 айналым дегеніміз 2 пи, 3 айналым десе қайтадан осы жерге келеді. И плюс қосылған тағы да какой-то бір пи бөлінген 3 градус. Значит, бір мына жерге сәйкес келеді да. 6 пи қосылған пи бөлінген 3 деген ол бірінші ширек болады. А бірінші ширекте таңбасы оның плюс болады. 6 пи дегеніміз өзгермейді. 6 пи дегеніміз өйткені 12 90, жұп 90. Жұп 90 да өзгермейді. Сондықтан бұл таңыз таңыз болып қалады. Таңбасы плюс болады бірінші ширек болғандықтан. Және таңыз пи бөлінген 3 деген мәнін жаза саламыз. Ол бізде түбір асты 3-ке тең екен. Так, біз деген ана өшіріп тастай салайық, керек емес. Келесі. Синус минус 225. Так, алдыңғы формулаға қайта оралайық. Бізде міне теріс бұрыштағы мәндер. Синустың бұрышында минус тұрса, дейді оқушылар, көріпсіңдер ма? Синустың алдына минус болып өтеді. Значит, ол минус синустың алдына шығып кетеді. Демек, минус синус 225. Енді минуске мән бермей, 225-ті біз былай ала аламыз, иә? Синус, давайте аты өзгеретіндей қылып, 270 азайтылған 45 табуға болады. Әрине, 180 қосылған 45 деуге де болады. Енді 270 минус 45. Енді біз мынаған қараймыз. Шеректегі таңбасын анықтау үшін біз мынаған қараймыз. Бастапқыда берілген бұрышқа. 225 деген қай ширек екенін анықтаймыз. Мынау 180 градус. Мына жерге шейін 180 градус. Мына жер 270 градус.
180, значит 225 дегеніміз 180 мен 270 арасы, значит оның таңбасы бізде болады екен. 3-ші шеректе таңбасы синусының таңбасы минус. 3-ші шеректе таңбасы минус болады. Енді есе мұқият қараймыз. Есептегі бізде минус бар. Ой. Есептегі минус бар. Жаңағы 3-ші шеректегі минус екеуі плюс болып кетеді. Екеуі плюс болып кетеді. Еще 270 дегеніміз бізде 390 ғой оқушылар. 390-да аты өзгереді. Синус, косинус өзгереді. Сонда біздің мәнін табамыз. Косинус 45 градустағы мәні. А косинус 45 градустағы мәні бізде тең болады. Тура асты 2 бөлінген 2-ге. Тура осылай 8-ші есепте де орындаймыз. Енді 9-ші есепке қарайық. 9-ші есепке. Тура сол сияқты алдына шығады минус. Тангенс 17 пи бөлінген 4 тең. Енді біз 4-ке бөлінетінде етіп алуымыз керек біз. Значит, мен бұны былай алам. 4-ке бөлінетінде алу үшін 17 пи-ді мен 16 пи қосылған пи деп алам. 16 пи қосылған пи. Бөлінген 4. Одан кейін жеке-жеке бөліп жүрем. Минус тангенс 16 пи-ді 4-ке бөлсем бізде 4 пи. Қосылған пи бөлінген 4. Аналында минус бар екенін ұмытпаймыз. Енді 4 пи қосылған пи бөлінген 4 деген мәнін бірлік шеңбері арқылы таба салайық. Бір айналып келген кезде 2 пи екенін білеміз. Екі айналып келген кезде 4 пи болады. Плюс пи бөлінген 4 какой-то бір 45 градус қосылады. Значит, бұл бірінші шерекке тиісті болады. Бірінші шеректегі таңбасы оның плюс. Есептің берілгенде бізде минус бар. Сонда аты өзгермейді. Тангенс пи бөлінген 4 болып қалады. Тангенс пи бөлінген 4-тегі мәні 1. И алдындағы есептің берілгендегі минус бар. Сонда жауабы минус 1 болады екен. Келесі 90 азайтылған x. Синус 90 азайтылған x. Бұны мәні білеміз. 90 азайтылған x дегеніміз мынандай да. 90 еще какой-то бір x градус кейін қарай қайтады. Мына жер x градус. Значит, мына жер. Бірінші шерекке тиісті. Бірінші шеректегі таңбасы синустың оң сан болады. Оң сан болады. Және 90 градус дегеніміз пи бөлінген дегеніміз 90 ғой. Ол значит 1,90. Тақ 90 болса аты өзгереді. Значит, бұл косинус x болып кетеді. Косинус x болып кетеді. Келесі 5 пи бөлінген екіні қалай есептейміз? Косинус 5 пи бөлінген екіні былай аламыз оқушылар. Мына жерде пи бөлінген екіні былай қосып аламыз, бөліп аламыз. Значит, мына жерде пи бөлінген екіні қоршап қойдым ғой. Алдында 5 бар, значит, бұны біз түсінеміз 5,90 деп түсінеміз. 5,90 азайтылған альфа. И бірлік шеңберге сала саламыз. Бірлік шеңберге сала саламыз. 5,90. 1,90, 2,90, 3,90, 4,90, 5,90. И азайтылған, қосылған болса, кейін қарай өтіп кететін, екінші шерекке өтіп кететін еді. Азайтылған альфа болған соң бірінші шерекке қайтады. Значит, 5 пи бөлінген екі азайтылған альфа дегеніміз бірінші шерек. Оның таңбасы оң болады. А 5,90 дегеніміз бізде, 5 дегеніміз тақ сон ғой. Значит, тақ 90. Тақ 90-да оның аты өзгереді. Значит, бұның нәтижесі синус альфа. Таңбасы плюс болады. Себебі косинус бірінші шеректе плюс таңбаны қабылдайды. Келесі. Тангенс 11 пи бөлінген 2. Енді мынаны есептеу үшін оқушыларына 11 пи бөлінген 2, пи бөлінген 2 болмаса 5 пи бөлінген 2 деген градустар міндетті түрде альфадан бұрын тұру керек. А мына 12-ші мысалда альфадан кейін тұр. Значит, біз бұдан бұрышынан минусты тангенсін алына шығарып жібереміз. Тангенс 11 пи бөлінген 2 азайтылған альфа. Біз білеміз, жақсының сыртынан минус шықса, ішіндегінің орнына ауысады. Ары қарай тағы да сол әдісті қолданамыз. Мына жер пи бөлінген 2 болады. Енді 11 алдында 11 бар, пи бөлінген 90, значит 11,90 деп есептейміз. Бір айналып келген кезде 4,90, екі айналып келген кезде 8,90 білеміз, иә. 9,90, 10,90, 11,90 азайтылған альфа. Значит, бұл қай шерекке? 3-ші шерекке тиісті болады. Тангенс 3-ші шеректегі таңбасы плюс. Значит, таңбасы өзгеріссіз қалады екен, иә? Минус. Енді 11 11 дегеніміз тақ сан ғой. Значит, тақ 90-да тангенс өз аты өзгереді. Сонда бұл катангенс альфа болады.
значит тангенс альфа минус 11 бірге бөлінген 2 дегеніміз минус катангенс альфаға тең екен. Ары қарай косинус, ана жерде тангенс мен синус катангенстерді минусты алдына шығарып жібере саламыз. Косинустан бағана мен формулада көрсеттім, давайте сол формулаға қайта оралайық. Көріп тұрғанымыздай міне косинустың бұрышында минус болса, он минус ал косинустың алдына шықпайды. Яғни біз мына жерде былай жасауымыз керекпіз. Негізі мына жерде 5π минусты косинустың алдына шығарып жіберу керекпіз негізі, бірақ косинус жұп функция болғандықтан оның алдына шықпайды. Сондықтан бұны біз бірден бүйтіп жаза аламыз. Косинус 5π азайтылған альфа деп жаза аламыз. Енді 5π-ді есептей салайық. Давайте біз мына бірлік шеңберді қолдана салайық. 190, короче, байланып көргенде 490 болады. А, жоқ, бізге 5π керек, е? Давайте мен басқа цветпен көрейін. 1π, 2π, 3π, 4π, 5π. 5π дегеніміз мына жерге келеді. Енді азайтылған альфа болса, кейін қарай қайтады, сонда бізді екінші шерекке тиісті болады. Косинус екінші шеректегі мәні бізде білеміз, минусқа тең. 5π дегеніміз бізде сендер намыс шатастырмаңдар. 5π дегеніміз ол тақ 90 емес. Пи дегеніміз 180 ғой. А 180 дегеніміз ол 290. Значит, 2 мен 5-ті көбейтсек, 5π дегеніміз бізде 1090 болады. Значит, 1090-да оның аты өзгермейді. Значит, бұл қалады косинус альфа болып. Алдындағы минус өйткені екінші шеректе косинустың таңбасы минус болады. Келесі 14-ші мысал. Катангенс квадрат минус 7π бөлінген 6. Пи бөлінген 2. Бұны есептеу кезінде біз негізі минусты алдына шығарып жіберетінбіз. Ал бұл жерде квадрат болғандықтан, мысалға минус алдына шықты деген өзінде, шығат деген өзінде, мынандай болады, минус катангенс 7π бөлінген 2 азайтылған альфа болады. И осының сыртында квадрат бар. Өйткені катангенс квадрат тұр ғой. Ана квадрат минусты оң санға айналдырып жібереді, жоқ қылып жібереді. Сондықтан біз квадрат тұрған кезде бұның бәрін жазбай-ақ, бірден былай жазуға болады оқушылар. Бірден былай жазуға болады. Сразу катангенс квадрат 7π бөлінген 2 азайтылған альфа. Яғни орнын ауыстыра саламыз әшейін. Квадрат өйткені теріс санды оң санға айналдырады. Енді 7π бөлінген 2 қайтадан жүйтіп бөліп аламыз. Значит, бұл 790 деген сөз. Бір айналып көргенде 490, 590, 690, 790 азайтылған альфа. Значит, кейін қарай айтамыз. Мен бұл жерде ескертіп айтайын дегенім оқушылар, мына жерде квадрат болатын болса, любой функцияның квадраты болатын болса, қай шерекке жататынын анықтаудың қажеті жоқ. Біз шеректі анықтаймыз алдына таңба қою үшін, плюс таңбасын, минус таңбасын қою үшін. Ал мына жерде квадрат ол плюс таңба ма, минус таңба ма маңызды емес. Қандай таңба шықса да квадратта оны оң санға айналдырып жібереді. Сонда квадрат болып тұрған кезде бізде бірақ проблема бар, ол аты өзгере ме, өзгермей ме? Бұл 790 аты өзгереді, тақ 90. Значит, бұл тангенс сразу жаза саламыз, нәтижесі тангенс квадрат альфа болады екен. Өйткені 790-да тақ 90 болғандықтан аты өзгереді. Келесі синус 750 градустағы мәнді табу керек. Синус. Так. 750 градустағы мәнді табу үшін үлкен градус болып жатса, онда біз былай істей дегенбіз оқушылар. Бағандап бөле дегенбіз. 750-ді бағандап бөлеміз 90-ға. Өйткені біз табуымыз керек, біз тақ 90 ба, жұп 90 ба, соны анықтау керек бізге. 8-ден берсек 750 бізде 30 градус қалатын мына жерде қалдық, иә. Демек мен 750 градусты былай жаза аламын. 90-ға бөлеміз 9 емес. Значит, 890 бар бізде. 890 іші оған тағы да 30 градусты қосқан кезде бізде 750 шығады. Келісеміз ба? Қалдықты плюс плюс деп жаза саламыз жанына. 8-ді тексеріп көрейік. 8-ді 90-ға көбейтсек 720, 720 30 қоссақ 750 градус. Енді осыны есептейміз. 890 дегеніміз тақ 90, значит, аты өзгермейді. Аты өзгермейді, тақ 90, то есть жұп 90, 890 дегеніміз. Енді бірлік шеңберге салып 890 қай жерге келетінін анықтайық. Бір айналып келген кезде 490 болады, екі айналып келген кезде 490 болады. 890 болады, значит, 890 и плюс 30 градус болса, бірінші шерек көтеді. Қайталап айтамын, егер минус 30 градус болса, төртінші шерекке кетіп қалатын еді. Плюс 30 болғандықтан сағат тілімен қарама қарсы кетеді. Бұл бірінші шерек. А бірінші шеректе таңбасы плюс болады, еще аты өзгермейді. Значит, сол синус 750 дегеніміз бізде
синус 30 градусқа тең екен. Ал бұл бізде 2-ден 1-ге тең. Тура осылай 1020-ны есептейік. Так, 1020-ны есептейік. 1020-ны бөлеміз 90-ға. Так, 1-ден береміз. 90-ды азайтамыз. 2, 1, 120, 91-ден береміз. 90-ды азайтамыз. Қалдық қайтадан 30 градус. Значит, косинус 11,90 қосылған 30 градус деген сөз. 11,90 деп есептейміз. 1 айналып келген кезде 4,90, 2 айналып келген кезде 8,90, 9,90, 10,90, 11,90. Плюс понттан 4-ші ширекке өтіп кетеді. 4-ші ширекте косинустың таңбасы плюс, ал 11 дегеніміз тақ 90, тақ 90-да оның аты өзгереді. Значит, нәтижесі қайтадан синус 30 градус. Бұл қайтадан 2-ден 1-ге тең. Осымен келтіру формуласында мысалдар осымен аяқталды.